Қайырлы күн балалар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы я әрпі мен дыбысы. Көлем, сыйымдылық, литр. Сіздермен бірге Гүлзина Жақсылыққызы. Қазір я әрпіне берілген бейне жазбаға мұқият қараймыз және ондағы сөздерді айтамыз. Я әрпі. Я әрпі. Аяқ. Аяқ. Таяқ. Таяқ. Аяз ата. Аяз ата. Аялдама. Аялдама. Қияр. Қияр. Тақия. Тақия. Мінекей балалар, я әрпі сөздің ортасында және соңында кездесіп тұр бізде қазақ тілінде. Сондықтан я әрпін айтып көріңіздер. Я әрпі қосарлы дауысты дыбысқа жатады. Өйткені я әрпін айтқан кезде и мен а қатар айтылады, бірақ жазғанда я әрпі жазылады. Берілген сөздерді оқисыздар, суреттегі сөздерге дыбыстық талдау жасайсыздар және сұр қоян деген өлеңді жаттап көріңіздер. Я әрпін жазу үлгісіне қарап жазамыз. Жазу барысында саусақтарымызға жаттығу жасауды ұмытпаймыз. Енді бүгін көлем. Көлем дегеніміз кез келген ыдыстың көлемі болады. Оның ішіне құйылатын сұйықтық, оның сыйымдылығына қарай сұйықтық құйылады. Сол ішіне құйылған сұйықтықты литрмен өлшейді. Литрді қысқаша Л әрпімен белгілейді. Енді суретке қарайсыздар. 1 литрдан аз ыдыстарды жасыл қарандашпен қоршайсыздар. Мысалы үшін соқтың көлемі 1 литрдан аз. Ал мынау аквариумның көлемі 1 литрдан үлкен. 1 литрдан артық ыдыстарды сары қарындашпен қоршайсыздар суреттегі заттарды. Ал мына суреттегі заттардың көлемін салыстырасыздар. 1 литр көп пе, 3 литр көп пе, 3 литр көп пе, 2 литр көп пе, салыстыру таңбасымен салыстырасыздар. Және есте сақтайсыздар, литрді қысқаша Л әрпімен белгілейміз. Литр дегеніміз көлемнің өлшем бірлігін білдіреді. Міне 1 литр ыдыстарға қараңыздар. 1 литр ыдыстардың әр түрлі формалары бар. Бірақ барлығының ішінде көлемі 1 литр. Енді шелекке қарағанда бөшкеге көп су сияды. Мына жерде аквариумға қарағанда кесеге аз су сияды деген сияқты мына суреттегі заттарды ауызша салыстырыңыздар көлемі бойынша. Сосын мына ыдысқа қараңыздар. Ыдыс 10 литрлік ыдыс. Осы 10 литрлік ыдыстың ішінде қанша литр су бар екендігін анықтап шығарып көріңіздер. Сонымен бүгін сіздер я әрпімен дыбысының қосарлы екенін білдіңіздер және көлем туралы алғашқы білімді жинақтадыңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.